алейкум ағайын хабар агенттігі ұлттық құрылтайдың аясында арнайы телевизиялық жобаны қолға алғанын білесіздер біз ұлттық құрылтай мүшелерінің және басқа да қоғам өкілдерінің басын қосып ел дамуындағы маңызды, маңызды мәселелерді талқылап келеміз бүгін де сол мақсатпен осы алаңға жиналдық студия қонақтарымен қоғамдық кеңес оның маңызы мен атқаратын қызметі туралы сөз қозғаймыз оның мүшелері ашық түрде сайлана ма оларды кім іріктейді бұл кеңестерге азаматтық қоғам өкілдері қаншалықты көп тартылып жатыр ел азаматтары тарапынан жиі қойылатын осы сұрақтарға да жауап іздейтін боламыз ендеше келеді ой мен ұтымды ұсыныс айтамын деп келген қонақтарымызбен таныс болыңыздар зүлфақар ғайыпов астана қаласы қоғамдық кеңесінің төрағасы әйгерім дәулетбаева жамбыл облысы қоғамдық кеңесінің мүшесі сондай ақ біздің хабарымызға қылышбай дүйсенов қызылорда облысы қоғамдық кеңесінің мүшесі бауыржан құбайдуллин батыс қазақстан облысы қоғамдық кеңесінің мүшесі және тәттігүл талаева ақтөбе облысы қоғамдық кеңесінің төрағасы ермек тоқтаров қазақстан республикасы президент жанындағы қазақстан стратегиялық зерттеу институтының сарапшысы біздің хабарымызға қатысып отырған қонақтарымыз енді бұл қонақтарымыздың барлығы да осы біздің елімізде қазір жұмыс істеп жатқан ұлттық құрылтайдың мүшелері енді қазір біз әңгімемізді бастамас бұрын экранға назар аударып бір ә, біз ой бөліскелі отырған тақырыпқа қатысты тілшіміз дайындаған сюжет бар еді соны тамашалап алайық содан кейін талқылауымызды бастаймыз екі мың он бесінші жылдың екінші қарашасында елімізде қоғамдық кеңестердің мәртебесі мен өкілеттілігін анықтайтын қоғамдық кеңестер туралы заң қабылданды құжат ұйымдарды мемлекеттің ісіне ықпал ете алатын институттарға айналдырды нәтижесінде орталықтағы атқарушы билік пен жергілікті әкімдіктердің жанынан қоғамдық кеңестер құрылды 2021 жылы үшінші қаңтарда қоғамдық кеңестер қызметіне жаңа серпін беру мақсатында аталымыш заңға өзгертулер енгізілді онда кеңестердің құрамын қалыптастыру өкілеттілігін кеңейту қоғамдық бақылауды өткізу рәсімдерін реттеу сондай ақ қызметін ұйымдастыру мәселелеріне қатысты шама түзетулер мен толықтырулар енгізілді нәтижесінде қоғамдық кеңестердің тиімділігі артып қызметі жандана түсті республика аумағында екі жүз елу сегіз қоғамдық кеңес құрамында төрт мыңға жуық азаматтық қоғам белсендісі қоғамдық бақылауды іске асыруда бүгінде жергілікті деңгейде екі жүз жиырма үш республикалық деңгейде отыз бес қоғамдық кеңес жұмыс істейді сондай ақ қоғамдық кеңестердегі азаматтық сектордың өкілдері жиырма үш бүтін оннан бес пайызға өсіп қазіргі уақытта сексен алты пайызға жетті бұл олардың қоғам үшін ашықтығын қамтамасыз етуге мүмкіндік берді соңғы жылдары қоғамдық кеңестердің құрамы тоқсан пайызға жаңартылды қоғамдық кеңестер арқылы еліміздің кез келген азаматы мемлекеттік органдардың қызметіне үн қоса алады яғни олардың қандай да бір шешімдерді қабылдауына ықпал етеді зұлфұқар сұлтанұлы ең алғашқы сұрақты өзіңізге қойсам міне жаңа ғана біздің сюжетімізде атап өтілгендей мына қарқынды ә, саны көбейіп келе жатқан қоғамдық кеңестердің жалпы жұмысының негізгі маңызы неде мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы өткен жылы қыркүйек айындағы қазақстан халқына жолдауында осы қоғамдық кеңестердің қоғамдағы рөлін күшейту керек деді біріншіден екіншіден бұл қоғамдық кеңесті құрудың мақсаты да билік пен қоғамның арасындағы кейбір мәселелерді ә, шешу арқылы ә, билік пен қоғамның арасында кәдімгі бір ә, көпір сияқты ә, миссиясы негізі бұның осы кейде болады ол жасыратын жоқ ә, ә, қоғам өкілдері қарапайым адамдар азаматтар азаматшалар мына билік өкілдеріне бірден келіп өзінің ә, сұрағын базынасын айта алмайды сол кезде қоғамдық өкілге келіп өзінің осы өзі қоғамда өзі не болмаса жеке басын тұрмыс тіршілігіндегі болып жатқан мәселелерді бізге жеткізеді және біз оны өз құзыреттілігімізде қарап сол мемлекеттік жергілікті басқару органдарына өзіміздің ұсыныстарымызды береміз бұл біріншіден екіншіден жалпы мына қоғамдық кеңестің рөлінің артып келе жатқан тағы да бір дәлелі бар осы астана қаласында осы Ө, үшінші сайланған үм, қоғамдық кеңес бұл yeah. бұл қоғамдық кеңестің ә, құрамын қарасақ мысалға соған астана қаласының тұрғындарының тарапынан қызығушылық өте жоғары болды да екі жүз он бір адам қатысты екі жүз он бір адамнан ә іріктеу өтіп содан тек отыз ғана өтті бұл Ө, нені білдіреді сонда бір орынға жеті адамнан келіп тұр бұның ішінде ә, алдыңғы ә, қоғамдық кеңестегі емес осы жолы қоғамдық кеңестің құрамына көбіне мысалға саяси партиялардың бірлестіктердің өкілдері өте көп кірді бақ өкілдері сосын мына үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері осы қазіргі біздегі алып қарайтын болсақ ә, астана қаласы қоғамдық кеңесінің отыз адам болса соның жиырма бесі осы үкіметтік емес ұйымдар мен саяси партиялардың өкілдері тек бес адам ол Ә, мемлекеттік мекемелердің өкілдері ал бұл нені білдіреді тағы да бұл ә, қоғамдық кеңестің құрамы бізде соңғысы осы астана қаласындағы тоқсан ә, проценттен астамы жаңар жаңағы ә, сюжетте де көріді содан байқағанымыздай ә, сол себептен де бұл қоғамдық кеңестердің күн артқан сайын ә, мына рөлі ә, артып келе жатыр қоғамда әртүрлі мәселелер тағы да айтамын ол әлеуметтік болсын экономикалық болсын осыны шешуде қоғамдық кеңестің ә, рөлі күшейіп келе жатыр жақсы енді қылышбай алдабергенұлы келесі сұрақты өзіңізге бағыттайын ә, жалпы жаңа айтылды ғой бұл осы қоғамдық кеңестер мына жергілікті билікпенен азаматты азаматтық қоғамның ортасында дәнекер болу керек сол арқылы көптеген мәселелер шешілу керек деп Ө, сол ә, дәнекер ә, көпір бола алып отыр ма қазір осы деңгейге көтеріле алдық па қоғамдық кеңестердің қазіргі сапасы қандай жаңа атап өткендей қазіргі қоғамдық кеңес мүшелері осымен үшінші рет сайланды мысалы біздің облыстық қоғамдық кеңестің құрамы 90 пайызға өзгерді қазір қоғамдағы өзекті мәселелерді жергілікті атқарушы билікке жеткізудегі орны ерекше қоғамда болып жатқан өзекті мәселелердің барлығы қазір қоғамдық кеңестердің назарында облыс бойынша әрбір ауданда қоғамдық кеңес қызылорда қаласында қоғамдық кеңес соын бірлесіп біз облыс көлеміндегі өзекті мәселелерді халықтың көкейінде жүрген мәселелерді бірлесіп шешіп біз облыс басшылығына қала басшылығына жеткізуде ерекше қазір еңбек етіп келе жатыр сондықтан қазіргі кезде өте белсенді жұмыстар осы аймақтарда жүріп жатыр деп айтуға болады жақсы онда мен келесі сұрақты әйгерім дәулетбаева ханым өзіңізге бағыттайын жалпы мына елімізде мына аймақтарда әсіресе орын алған мәселелерді мына жергілікті мәслихаттар шешіп жатады мысалға халықаралық деңгейдегі басқа да әлеуметтік заң тұрғысынан шешетін мәселелерді парламентте талқыланады енді осы тұста қоғамдық кеңестің негізгі миссиясы қандай сіздердің олардан айырмашылықтарыңыз неде қоғамдық кеңеске бір мүгедектігі бар адам міндетті түрде болу керек сонымен мүгедектер жасар қоғамын бірлестігінің төрайымы ретінде сол сол неге мүшелікке өзім құжаттарды өткізіп сөйтіп енді не деймін біздің именно мүгедектігі бар адамдардың мәселелерімізді өзіміз шешу керекпіз деп ойлаймыз да сол себепті бұрын біздің мәселелерімізді басқа адамдар шешетін қазіргі таңда тікелей қатысып қоғамдық қабылдауларда мүгедектігі бар адамдарды ол ә, денсаулық басқармасы болсын басқа басқарма болсын мәселелерді тікелей қояуып, жауабын ала аламыз да енді мына қоғамдық кеңестегі қызметіңіз бар мына депутаттықта қызметіңіз бар екен иә yeah. екеуінің айырмашылығы мына қоғамдық да. кеңесте сіз қандай мәселелерді көтеруге мән бересіз қоғамдық кеңесте енді ә, мән әлеуметтік денсаулық мәселелерге Әлеметтік, одан кейін бізде енді кедергісіз келешек партияның несі бар сол сияқты анандай доступность бар ғой қолжетімділік мүгедектігі бар адамдарға жақсы адамдарғажақсыойды толықтыруға боладыасспикрлерд бұған байланысты ойларыңызды қосуларыңыға болаы еркін мырза бұл жерде мына мәселе бындаймын қоғамдық кеңес пен маслихаттардың айырмашылығы неде деген сұрақ қойдыңыз ғой иә иә и соған жауап алайыз мәслихат бұл сайланбалы орган иә ал біз қоғамдық кеңестерді маслихат Ө, жасақтайды, жасақтайдыіктеп солар құрайды соның ішінде ғы. бір жұмыс тобы деген болады солар құрайды ал екеуінің айырмашылығы біздік тек ұсыныс ретінде қабылданады ал мәслихаттікі ол кәдімгідей шешім бұл бірінші ол сайланбау орган болғаннан кейін оның артықшылығы осыда және оныкі ә, оның берген шешімдері ол заңды ал біздікі тек ұсыныс ретінде қабылданады және бізді екінші айырмашылығымыз сол заңға сәйкес қоғамдық кеңестер туралы заңға сәйкес бізді тағы да айтмын мәслихат құрастырады және біздің құрамымыздағы адамдар ө, біз ө, бәрін қоғамдық негізде жүзеге асырамыз мәселе осыда болып тұр мен кішкене толықтырайын неге қоғамдық кеңестің дәрежесі сенімі халықта өте үлкен деген жаңа міне айтып кетті ғой депутатпен пен қоғамдық кеңестің айырмашылығы мен айтайын дегенім ә, біз біздің берген кеңесіміз заң й заңда жазылған қоғамдық кеңестің заңда ә, бесінші статьяда ші пунктте жазылған он күнде біз берген ә, үкіметке кеңес ол он күнде ол ұсы, ұсыныс болсын кеңес болсын Үхым. ол он күнде бізге жауап, жауап беру керек иә жауап бер, берілмесе не болады енд, Олда о, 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 занда ол қарастырылған ба заңда ол қарастырылмаған бірақ оны екінші рет хат жазамыз негізінде депутаттан гөрі біздің мүмкіншілігіміз бүгінгі кезде көптеу Үху. жақсы енді... Енді... қосма бола ма осы айтыңыз ойыңызды иә енді жаңа біз ә, мына жерде мәслихаттар туралы иә yeah. қоғамдық кеңес туралы олардың мәртебесі туралы сөз болып кетті иә салыстырып жатырмыз да салыстырып жатырмыз бұл жерде біздің мәслихаттар ол өкілетті биліктің тармағы тармағы yeah. оның арнайы өзінің мәртебесі бар иә yeah. мәслихаттардың орны бөлек оның yeah. заңы бар оның атқаратын қоғамдағы мемлекеттік жергілікті өзін өзі басқару әрине I mean. жүйесінде атқаратын қызметі бар ал енді Ә, бұл қоғамдық кеңес неге құрылды о баста біз ашық қоғамға демократиялық қоғамды құрамыз деп ұмтылыс жасағанда 2015 мың он бесінші жылы заң қабылданды жиырма бірінші жылы сол заңға қайтадан өзгеріс енгізілді біз қазір үшінші рет сайланған қоғамдық кеңестің мүшелеріміз кезең кезеңмен қоғамдық кеңестің қызметінде өзгерістер болып келе олай болатын себебі жаңа біз тоқсан пайызға дейін қоғамдық кеңестің мүшелері ол қоғамның өкілдері үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері партиялардың ө, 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 өкілдері енді халық сайлаған депутаттар ғой бізді бекіткен иә халықтың ортасында жүрген иә yeah, сондай әсіресе мына бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бірнеше үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері жаңа айтып өткен солар халықтың көкейінде жүрген көкей тесті проблемаларды жетік біледі иә yeah, мысалы ол біздің ол мәслихаттың жұмысымен салыстырғанда осы ерекшелігін біз атып өтуіміз керек қоғамдық кеңестің жалпы осы қоғамдық кеңестерге байланысты әлемдік тәжірибе қалай жұмыс істеп жатыр екен қазір соған байланысты дайындалған бір сюжет бар еді соны тамашалап алайық содан кейін әры қарай қоғамдық кеңес халық билігі орнаған әлем елдерінің барлығына тән институт оның сәтті кейстерінің бір ретінде бразилияның порты алегре қаласындағы бюджетті бірлесе жоспарлау кеңесін ұсынуға болады 1989-2017 жылдар аралығында белсенді болған ұйымның жұмысы қарапайым шаһардың әр ауданы өз өкілдерін таңдап оларға сонда бар инфрақұрылымдық және әлеуметтік проблемаларды қалалық кеңесте көтеруді жүктейді сол өкілдерден салынған кеңес қай мәселеге шұғыл көңіл бөлу керегіне дауыс беріп қалалық қазынаға ақша бөлінетін кезге орай шешім шығарады өз белсенділігінің жемісін көрген портгржиырма сегіз жылдай кеңес қызметінің тиімділігімен өзге елдер мен, мен қалаларға үлгі болды десе де 2017 жылға қарай бейлі өкілдері ұстанымының өзгеруі мен кеңеске қатысушылар белсенділігінің бәсендеуі бірлесік жұмысының тоқтауына себеп болды осы ең моделін үлгеткен ұлыбритания астанасы лондондағы кеңесте қатысушылар белсенділігінің төмендігінен қызмет радиосын таралтуға мәжбүр болған алайда франция парижде жағдай керісінше оффлайн және онлайн платформалар арқылы қала бюджетін жоспарлауға париждіктер құлшына ат тұрғындар арнайы сайтқа өз ұсыныстары мен жобаларын жүктеп комиссия қаралымына жолдайды мақұлданғандары қала тұрғындары арасында дауысқа салынады ең тиімді деп танылған ұсыныс париж бюджетінен қаржыландырылып жүзеге асады мәселен 2019 жылы 2084 жобаның 196-сы іске асырылу үшін қала әкімдігіне жіберілген дегенмен францияның қоршаған ортаға байланысты қорған климат үшін азаматтар конвенциясы атты кеңес тиімділігі жағынан сынға ұшыраған онда қоғамның түрлі әлеуметтік тобындағы жүз елу адам кездейсоқ таңдалады олар үкіметке табиғатты қорғауға қатысты ұсыныстарын айтады ол ұсыныстар біршама талқыдан өтсе де үкімет өкілдерінің енжарлығы салдарынан анау айтқандай зор нәтиже бере қоймады тағы бір ерекше қоғамдық кеңес үлгісі бельгияда Ж мың деп аталатын бірлестік дағдарысқа ұшыраған бельгиялық демократияны қайта жандандыру үшін құрылған ол үшін де кездейсоқ таңдалған мың адам қоғамдағы әлеуметтік маңызы бар түрлі түйткілді мәселенің шешу жолын ұсынады енді жаңа өздеріңіз көріп тамашаладыңыздар әлемдік тәжірибе әртүрлі екен енді бұл арада бауыржан файзуллаұлы мен келесі сұрақты өзіңізге қояйын деп тұрмын жалпы қаншалықты осы іріктеу бізде тәуелсіз өтеді жаңа өздеріңіз айттыңыздар ғой мәслихат арқылы өтеді дедіңіздер кейде ақпарат құралдарынан әлеуметтік желілерден байқап қаламыз мысалға мемлекеттік мекемелердің өкілдері ә, соған еншілес кәсіпорындар деген сияқты сондай мекемелердің өкілдері осы қоғамдық кеңеске көп кіріп кетіп жатады бұларда енді осыны бір реттеу керек пе әлде әлде қандай тетіктер қажет деп ойлайсыз бізде енді азаматтық Ө, қоғамды қалыптастыруға енді енді қадам жасап нақты әрекет жасап жатқан елміз ғой жаңағы елдің ішінде халықтың арасында өзіңіз тілге тие кеткендей сын пікірлер барлығын өз басым жоққа шығара алмаймын көш жүре бара түзеледі дегендей бұны билік құрылымдары қоғамдық кеңестің мүшелерін іріктейтін мәслихаттың депутаттары алдағы уақытта міндетті түрде ескеруі тиіс ал енді батыс қазақстан облыстық қоғамдық кеңесінде күні бүгінге дейін қандай мәселелер қаралды оның кейбіреуін біздер өзіміз ұсындық қарауға кейбіреуін ел жұрттың арасынан халықтың ә, өзінің өкілдері айтты бізде халықтың өкіліміз ғой бірақ біз қоғамдық мүшесі болғаннан кейін кішкене ә, тұлғамыз ресми сипатқа ие болады да халықтың өзінің тарапынан айтылған пікірлер де болды ә, мысалы ө, батыс қазақстан облысы қазақстанның басқа өлке өңірлерімен салыстырғанда жол сапасы өте нашар yeah. Соң соңғы орындағы өңірлердің бірі қазір соңғы үш төрт жылдан бері облыстың шалғай аудандарына жәнібек бөкей ортасы аудандарына жол салынып жатыр өте жай салынып жатыр оның түрлі себептері бар жаңағы құрылыс материалдарының бірнеше есе қымбаттап кетуі yeah. тас, сол материалдарды тасымалдаудың қымбаттап кетуі деген сияқты жол салу мәселесіне жіті назар аударудамыз сосын кезінде осы табиғат қорғау мекемелерінің басшы қосшысы киіктердің соңынан бағып жүріп ертіп жүріп еріп жүріп қызғыштай қорып жүріп көбейтті киікті енді сол көбейген киікте шаруаларға кері әсер етіп жаты кері әсер шабындық мәселесі облыстық yeah, yeah. қоғамдық кеңесте қаралған мәселенің бірі осы киік санын реттеу hmm. бұны Ә, экология министрлігімен сосын еуропалық қоғамдық мен табиғатты қорғау бағытындағы облыс басшылығы талқылап жатыр министрлік тарапынан әлі кесімді пікір айтыла қойған жоқ yeah. ұл әлі күнге дейін өткір тұрған мәселе ә, сосын су тапшылығы енді қазақ экологияда экология да мәселесі өзекті ғой иә мысалы қазақстанның өзге өлке өңірлерімен салыстырғанда батыс қазақстан облысы өзен көлдермен жомарт торланған сол <гулы> жергілікті көлдер өзендерден алады ғой енді қорек ә, yeah. бірақ барлық ірі өзендер жайық ә болсын жайық ә, өзені шаған болсын деркөл дер болсын бастауын ресейдің аумағынан алады яғни трансшекаралық өзендерге біз қатты тәуелдіміз өзіміздің өлкеміз өзен көлдерге бай болғанмен. су тапшылығы ұм, талқыланды бауыржан мырза енді жәнегі негізгі сұрағымызға тағы да бір орала кетейік сол мысалға осы қоғамдық кеңестерге іріктеуді ашық жүргізудің тағы да қандай жолдары бар мысалға жаңа кейбір мекемелерде кейбір мемлекеттерде мысалға онлайн дауыс беру арқылы өтеді деген бір мәселені айтты мысалға неге осындай мәселелерді бізге де қолға алмасқа жоқ ондай озық тәсілдерді озық технологияны қолдану керек деп менің өзімде ойлаймын бірақ батыс қазақстан облыстық кеңесінің құрамында 31 мүше бар басым көпшілігі қоғамдық ұйымдардың үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері біздің облыста бұл мәселе өткір тұрған жоқ сөйте тұра үкіметтік емес ұйымдарда қазір жыл санап тіпті күн санап ай санап көбейіп келе жатыр ғой иә yeah. олардың әрқайсысы өзінің өкілін басшысы болсын басшысы болмаса қосшысын болсын облыстық қоғамдық кеңестің құрамынан көргісі келеді mm -hmm. менің ойымша үкіметтік емес ұйымдар ә, егер жаңадан құрылған болса құрылғанына көп уақыт өтпесе ең алдымен елдің ішінде халықтың арасында өзінің міндет миссиясын ағада адал атқарып әуелі елдің ел жұрттың халықтың беделіне ие болса құрыла салып менің өкілім жаңа қоғамдық кеңес тәжірибесі бар yeah, тәжірибесі бар ah, өзі іс жүзінде көрсеткен иә белсенді иә өкілдер дұрыс айтасыз енді мен келесі сұрақты ермек мырза өзіңізге бағыттайын және ә, мемлекеттік мына ә, заңдарға байланысты іы мысалға мынандай мәтінде көрсетілгендей заңдық кеңес мүшелерін іріктеу жергілікті органның бақылауымен жүзеге асатыны жаңа белгілі болды спикерлеріміз де атап өтті мемлекеттік органның енді араласқаннан кейін әсіресе жаңа баукең де айтып жатыр азаматтық қоғамның өкілдері шет қақпай қалып қоймай ма осы арада бұған қандай жауап бересіз жоқ қалмайды өйткені ә, әрине бұл е ә... ә... ә, билік ә, оны анықтайтын болса мысалғы ә, жаңа түрлі азаматтық белсенділермен олар жұмыс істеуге тырыспайды ә ғой шынын айту керек олар жиналыстарға да қатыса алмай жатады кейде міне осы арада бір ортасына бір механизм табудың қандай жолдары бар негізі осы қоғамдық кеңестің қызметіне қарау керек өйткені қандай қызметтері тұр алдында ә, кейбір қызметтер ә, кеңестер мысалы осы бразилиядағы иә данияда да ә, олар эксперт ретінде жұмыс істейді олар сараптамалық талдау жұмысын жасайды ә, өйткені кейде осы акиматтар немесе Маслихат депутаттары бұл жұмысты меңгере алмаса жасай алмаса немесе бір шешімді қабылдау үшін басқа да бір ә, балама ә, пікір болу үшін ә, оны да қарастырып ә, әрине осы қоғамдық кеңестің мүшелерінен сұрайды сондықтан олардың бір қызметі бұл сарапшы ретінде қарастыру сондықтан бір сарапшы болу үшін ә, оның атқартын қызметі көп болу керек сонымен қатар ә, кейде ә, білімі болу керек мысалы осы су мәселесін шешіп болсақ бұл су мәселесінде жұмыс істеген адам ә, немесе осы су мәселесімен айналысқан адам болу керек сондықтан ә, кеңес ә, осы қоғамдық кеңестің ә, мүшелері әрине бұл нақты ең өзекті мәселелерге байланысты сайланды, сайлану, сайлану керек негізі ә, қарастырылу керек бірақ сонымен қатар әрине бұл өте бір жа, ә, көп адамдар адамдар да қатыса алмайды бірақ ә, иә осыған лыстбарлықтарыңызға ортақ сұрақ мысалға осы жаңа кеңеске кіруге іріктеуден өтетін адамдар бар ғой сондар оларға қандай талап қойылады мысалғы арнайы талаптар бар ма мысалға оларға қойылатын талап ел жұртпен ашық жүздесуге ашық пікірлесуге дайын тұлға болу керек сонан соң мемлекеттік билік пен халықтың арасына сынақ ақпай дүрдараздықты одан сайын өршітпей ойын дипломатиялық тұрғыдан халықтың мүддесін билікке жеткізіп биліктің жасап жатқан немесе енді қолға алатын жаңағы тыныс тіршілігін іс әрекетін халыққа жеткізетіндей біз қа, қайткен күнде де халық пен биліктің мүдде тоқысына жұмыс істеуіміз керек біздің бауыржан Файзулалының ойын жалғастырайын Жаңа көрген біздің сюжетіміз әлемдік тәжірибені айтты ғой yeah, иә yeah, иә yeah. иә біз егер нені алуымызға боладымінеке соны айтатын yeah. болсақ біз мысалы екі мың жылы біздің тек қана заңымыз қабылданды 2016 мың жылы іске кірістік иә yeah. бұл енді үшінші құрылым ә, yeah. біздің қоғамдық кеңестің ана недегі іріктейтін комиссия қоғамдағы белгілі қоғамдық ұйымдардың өкілдері партиялардың өкілдері үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері кім қоғамның мүддесін қорғап осы халықтың арасында беделі бар ұйымдардың өкілдері өтіп жатыр қазір ол бір иә екіншіден қазіргі уақытта мінекей үшінші қоғамдық кеңес бізге қай кезде облыстық мәслихаттың иә шешіміне өзгеріс енгізіледі мысалы бюджет туралы Ү -ү -ү. соны міндетті түрде біздің салалық комиссия қарайтын болды өзінің қорытындысын беретін болды мысалы сол бюджеттің ә, жобасын қарап кезде біздің мысалы қоғамдық кеңестің көтеріп жүрген проблемасы жаңа бауыржан файзуллаұлы айтты ғой жолға байланысты ондай біздің проблемамыз болса біз айтамыз міне қаланың шеңберінде ауданның шеңберінде көлікке байланысты осындай қоғамдық кеңестің ұсынысы бар соны ескеріңіз деп соны ескеріп қаражат бөлетіндей ә, дәрежеге жеткізу ә, негіз болатын осындай мәселелер мысалы қазір жиі қаралып жатыр себебі біздің қоғамның халықтың назары қоғамдық кеңеске қазір ерекше мән беріп жатыр иә оның үстіне біз ә, қазір ашық қоғам құрып жатырмыз иә yeah. иә yeah. қандай ақпарат болмасын ол жариялы түрде mm -hmm. әлеуметтік желілерде күнара күнде қоғамды ә, толғандырып жүрген мәселелер мысалы азық түліктің бағасы mm -hmm. сосын мынау несие алу yeah. оның үстеме пайызының жоғары екені сосын суға байланысты болсын ауыл шаруашылығы ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасының ө, күрт соны реттеу yeah, yeah. сол үшін біз мысалы ауыл шаруашылық басқармасының басшысын шақырып есебін тыңдап оның есебіне келіскен жерде қолдаймыз келіспеген жерде жергілікті енді оның басшысы облыс әкімі ғой соған ұсыныс беріп осы ұсын салада мынандай біздің ұсынысымыз бар деп жеткізіп тұрмыз қазір жақсы рахмет енді... тәттігүл ханым жалпы сіз енді ақпарат медиа саласында да қызмет істеген маман екенсіз жалпы енді жаңа ашықтық мәселесін айтып жатсыздар ғой бұларда әлеуметтік желінің қазір қатты жұмыс істеп жатқанын енді бәріміз мойындаймыз ақпарат құралдары да жұмыс істеп жатыр бірақ ә, кейбір өзекті өткір мәселелерге байланысты әлеуметтік де белсенді жұмыс істеп жатқаны белгілі міне осы арада қоғамдық кеңестің жұмысын қарапайым адамдар қалай бақылайды бір кері байланыс бар ма мысалы сіздердің жиналыстарыңызды ашық түрде адамдар көре ала ма бір онлайн бола ма қазір енді әлі, бүкіл әлеуметтік желі арқылы бәрін көріп отыруға болады үкіметтің отырыстары онлайн өтеді мысалға сол сияқты парламент отырыстары онлайн өтеді қоғамдық кеңестердің жұмыстары солай өтіп жатыр ма осыған тоқтала кетіңізші ә, ең бірінші обратная связь дейді ғой халықпен иә кері байланыс кері байланыс ол ә, мысалы қоғамдық кеңес жақсы жұмыс жасап жатса мысалы халық қа, ә, шешілмеген бір сұрақпен бізге келсе mm -hmm. сосын нәтижесін көрсе ол халыққа как сарафанное радио барып басқасын айтады ол даже әлеуметтік желі ә, керек емес социальные сети не средства массовой информация. халық бірінен біріне айта береді мен мынандай ә, сұрақпен келдім мынаны қоғамдық кеңес шешіп берді мынаны көтерді мынаны істеп берді деп ше мысалы біздің ақтөбеде біраз мәселелерді көтердік бірақ біз мына қоғамдық кеңестің ішінде жұмысты атқарғанда системно қараймыз біз мысалы бүгін мына сұрақпен келді Ө, осы бүгін осы сұрақ шештік ертең мына сұрақ шештік демейміз біз системный сұрақтарды қараймыз сосын мысалы халық бір назар ә, арзыбен келсе иә оны да қараймыз оны да қарап нетеміз зұлфара аға жаңағы мәселеге байланысты ашықтық мәселесіне байланысты иә yeah? енді астана еліміздің ордасы еліміздің астанасы осы арада енді біздің цифровизациямыз да бәрі дамыған сіздердің ә, кеңестеріңіз ашық түрде өте ме жәңегі әлеуметтік желі арқылы көрсетіледі ме міндетті түрде мысалға бізде астана қаласының қоғамдық кеңесі сіз айтқандай халықпен кері байланыс орнату үшін біздің барлық отырыстарымыз алдын ала бұқаралық ақпарат құралдарына жарияланады бұл біріншіден екіншіден осы отырысқа біз бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін де шақырамыз үшіншіден бізде біздің залымыз соңғы үлгідегі мониторлармен бәрі жабдықталған оған ә, ә, сол қатысып өзінің сұрағын беріп Үх. және соларда өзінің пікірін айта алады бұл бізде астана осы жағдай барлық өңірлерде қалыптасқан бар. ба осы жалпы сіздерден сұрай салайын менің сөзімді бол жібердіңіз бізде де біз журналистерді шақырамыз любое расширенное заседание болсын просто комиссия болсын үмі. біз журналистерді шақырамыз журналистерден бөлек мысалы жаңағы халыққа ол тікелей көрсетілу керек қой онлайн екен сіздер есде көрсе жоқ алматы көрсетеді ақтөбеде бізде мүмкіншілік жоқ сіз білесіңіз ғой қоғамдық кеңес интернет қазір барлық өңірде бар деп айтады ғой интернет бар а кабинет жоқ қой ы где видеоконференция жасайтын мысалы біз райондарды қосқанда х это вкск сияқты болады ғой ө оған кабинет болу керек бірақ енді қазіргі заманда ол мәселе емес деп ойлаймын де қалай іздй тікелей трансляция бар ма тәттігүл ханым айтпақшы біз бұқаралық ақпарат құралдарын мынау мемлекеттік сипатта мынау мемлекеттік емес жеке деп бөлмейміз иә бәрін шақырамыз жергілікті ол өте дұрыс нәрсе бірақ жаңағы қалай болғанда да енді қазіргі заманның талабы ғой мына әлеуметтік желі деген ашық оны несін жасыратын не бар қоғамнан жасыратын не бар қоғамдық кеңес деп аты айтылып тұр ол қоғамның мәселесін талқылайтын дұрыс құрылым ғой сондықтан да кез келген қоғамдық кеңестің өзінің әлеуметтік желіде беті болу керек және ол жариялап онда талқыланып жатқан мәселені ашықтан ашық, -ашық көрсету керек дұрыс айтасыз қоғамдық кеңестің беделі өседі деп ойлаймын енді сізден де сұрай салайын қызылорда өңірінде қалай болу мүмі бізде өзі. де өткізіледі қазір енді бір ерекшелігі барлық қоғамдық кеңестің құрамында біздің журналистер бар иә yeah. иә yeah, сосын біздің қазіргі әлеуметтік желіде жұмыс істеп жүрген беделді блогерлеріміз бар қазір бізде ақпаратты онлайн иә ақпарат бүкіл қоғамға белгілі біз қандай yeah. сұраққұ қойып жатырмыз yeah. қандай yeah. трансляция бар ма сіздерде иә біз мәслихаттың залын пайдаланамыз иә қазір жаңа сіз үкіметтен бастадыңыз ғой иә үкіметтің мәжілісі де онлайн өтсе yeah. қазір мәслихаттың сессиялары онлайн өтеді біз сол мәслихаттың залын пайдаланамыз сіздер де онлайн өткізіп жатырсыздар да жақсы онда сіздер енді барлық өңірде бар екен ақтөбеде осы мәселе де қолға алу керек сияқты енді болашақа қоғамдық даму басқармасы бар ғой сонымен келісіп мәслихатқа біз Менде, барлық өңірде ол қалада болсын ауданда болсын өңірде боыноблыстық мәслихаттың залын пайдаланамыз біз пайдаланамыз бұл жерде бір проблема бар барлығымызға ортақ бұл yeah, мына қоғамдық кеңестің әрі қарай жұмыс істеуіне материалдық техникалық ол мүмкіндіктің болмай жатқанын қаржы жағы бөліейған арнайы мысалы әкімшіліктен назар аудару кереоған жоқ кешірсіңіз қоғамдық кеңестің ы заседаниесі бәрі маслихатта қалай болғанда да қай жерде өтсін ол бірақ әлеуметтік желі арқылы тікелей репортаждар немесе тікелей эфірлер көрсетіліп жатқанң халықтың мүддесін қорғайтын құрылым ғой олмүмкін заңгер болуы мүмкін ол депутат болуы мүмкін ол саясаткер болуы мүмкін ол мемлекет басшысы болуы мүмкін мысалға қарап отырып көру мүмкін жаңа ұндай мәселе ту ашықтық болу керек енді менің айты отырғанымашт сипат керектігі біз құптаймыз иә yeah. бірақ бізде әлеуметтік желінің жұмысы күнделікті әлі бір ретке келмеген заңды түрде негізделмеген ғой әлі иә тіпті өзін белсенді блогер санайтын адамдардың интеллектуалдық тұрғыдан деңгейі төмен иә нді іадд заңр адамдардың да отыратын адамдар адамдар yeah. да да бар. айтып өтетін жамбыл облысында қоғамдық кеңестің сайты бар иә yeah. одан кейін ә, қоғамдық кеңестің мүшеісінде блогерлер бар прямой эфирге шығады сол өздері снимать етеді индивидуально да өзінің ұялы телефонына и сол прямой трансляцияда сұрақтар yeah. қойылады yeah. сол сұрақтарға біз жауап беруге тырысамыз mm -hmm. жақсы енді бұл да mm -hmm. енді мысалға қоғам тарапынан қойып жатқан сұрақ болғаннан кейін сіздерге бұл жағдайда ені барлықтарыңыз барлық өңірден келіп отыр екенсіздер ондай мүмкіндік бізде бола бермейді сондықтан да сұрап жатқан жайымыз бар енді ары қарай келесі мәселені де талқылай бұл да айтылды бұл мәселе және бастапқыда сіздер қозғағансыздар ә, мысалға ы ә, консультативтік кеңесші органның ә, негізгі міндеті мына ә, ведомстволарға ұсыныс жіберу мысалға сіздер жаңа мәселені талқылайсыздар көтересіздер ұсыныс ретінде мекемелерге жібересіздер ал енді ол орындалмаған жағдайда не істеледі міне арада бір сіздерге бір ііі ә, ерекше бір тетіктер керек шығар сіздердікі қазір тек кеңес беріп қана отыру бір ықпал болу керек шығар сіздерге сіздердің беделдеріңізді өсіретін осы бір тетік болу керек қой осыған байланысты ойларыңызды айтсңыз орындалмаған орында жағдайда облыстың басшылығына облыстық мәслихатқа егер аумақтық басқарма аумақтық инспекция болса тікелей министрлікке хабарлан бағынатын демек оларға да қатынас хат жаңағы ресми түрде иә хат жолданады себебі оны тек қоғамдық кеңестің мүшелерінің мүддесі үшін біз талап еткен талап етіп отырған жоқпыз ғой ол жергілікті халықтың талап етуі ә, жергілікті жұрттың талап етуі рас басында қоғамдық кеңестің жиналысына әрмен бермей қарайтын құрылым жаңа басқарма департамент басшылары болды бірақ қазір қоғамдық кеңестің уақыт өткен сайын пәрмені тегеуіріні ықпалы артып келеді қазір қоғамдық кеңестің шақырған елемейтін басшылар жоқтың қасы ғы. оған қоса бәрін назар аударады бәрі назар аударады қо... және оны шешуге ықпал ете ме шеше ме сол мәселені шешуге тырысады енді бүкіл мәселе ә, жаңағы идеальный ештеңе жоқ қой бүкіл мәселе біздің қарауымыздан кейін түбегейлі шешіліп қалады қиын да ол енді өтірік ал енді орындалмаған жағдайда қандай тетік керек осы арады? соған жауап айтыңыздаршы енді жаңағы басқа адамдарда ұсыныс ретінде ұсыныстарыңызды айтуларыңызға болады осы жетілдіру үшін осы тетік, не йт сіз айта лмай мен мысалы ә, мысал келтірейін yeah. мысалы қоғамдық кеңес ә, нақты ә, нәтижелі жұмыс істеу үшін ә, заң бойынша временный экспертные группы и постоянный экспертные группа алуға болады бірақ ол ә, ақысыз ә, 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 мысалы көп адамдар э, пенсияға кеткен үйде отыратын бірақ әлі күші бар ыыы э, тәжірибесі бар сол кісілерді біз шақырамыз мен бір мысал айта, айта, айта кетейін сізге былтыр э, есіңізде ғой қазақстан бойынша артспорт мына балалар екі миллиард үш миллиардқа ақшалар э, кетіп түсінбеушілік біраз туды подснежник болмаған балаларды э, тіркелтірдіп, біз ақтөбеде управление культурының басшысымен сөйлесіп отқанда сол арт спорттың проблемасы шықты сол кезде түсіндік что одар өз қолымен ештеңе істей алмайды сосын біз ө, комиссия құрып мына бәр артспортпен мәдениет шарасында жүрген кружоктарға адамдар жібердік сонда қарағанда бір кружокта мысалы балерина рисование тағы бірдеме енді болмаған кружоктың бәрі бір кружок үш мың балаға услуги оказывать етеді екен қызмет көрсетеді қызмет көрсетеді сосын қарасақ ана программа арт спорт дегенді қарасақ о, о программада ә, просто регистрациядан өтіп ақшаны алып беруге болады екен сосын біз ұсыныс жасадық мына платформа келмейді бұған келмейді неге десе зерттеуге мүмкіншілік жоқ сосын ә, управление цифровизацияға шықтық управление культуры сөйлестік сөйтіп рабочая группа ұйымдастырдық сосын бізде ассация дополнительного школьного образования бар ғы. марина деркач сонымен бәріміз мекенді қостық біраз талқыладық қазір бізде ә, платформа қазақстанда ең бірінші ақтөбе облысы кіргізді сол платформаны ол дара бала деген қазір со платформа бәрі гос органға интегрированный и мысалы мен бір районда тұрамын сол районда қандай кружоктар бар соны қараймын да осы кружокқа беремін и мен баламды қай күні қай кружокқа барды барды ма... қадағалапотырасыз бәрін қадағалап отырады И иқаражат нағыз қалай жұмсалып жатыр бәрін тексеріп отыруға болады дейсіз ғой иә түсінікті енді ө, мен сіздерден сұрайын деп отырғаным бұл арада енді қоғамдық кеңес жаңа жақсы мәселелер айтылып жатыр ғой сіздер мысалы талқыланып жатқан мәселелерді айтып жатсыздар енді соны жаңағы бір зерттеу эксперттік топтар керек деген мәселе де қозғалып жатыр мысалға жаңа түрлі әр өңірде өзінің бір мәселелері бар соған мониторинг жүргізіп отыратын бір сіздерде құрылымдар бар ма қоғамдық кеңес туралы заңдарда біздің қолымызда мынандай бақылау түрлері бар бірінші есеп тыңдау кезклген мекемені есенін тыңдай біздің жоспарымыз бар ғой сол жоспарға сәйкес біз жұмыс жасаймыз одан кейін бізде мониторинг топ бар ол мысалға қарапайым нәрсе айтатын азық түліктердің бғаы байланысты әлеуметтік маңыз бар азық түліктер олардың он тоғыз бар соны мониторинг жасаймыз сосын жасап шықтық сонда біз көптеген өзіміздің ұсыныстарымызды бердік кейбір жерде сол белгіленген бағадан бір асып кеткен проценттер бар ал керісінше сол бір соған субсидия бөлінбеген дүкенге барсаңыз ол ондағы баға жаңа субсидия бөлінген дүкеннен төмен төмен и осылардың бәрін біз ескерттік нәтижесінде біз бұны басқармаға бердік кәсіпкерлік басқармасына олар біздің осы ұсыныстар мониторингтік топтың жұмысының нәтижесінде аналарға шара қолданды бұл ұху. бұл бар ә, бұл бірінші есебін тыңдау екінші мониторинг сосын экспертиза жасау экспертиза жаңа біз айтып отырған ол бізде сәл қиындықтау туғызады өйткені біз бұл қиындыл қиындыл қаза, үткен, bil, өз ұсынысымызды біз осы кібі арнайы мамандар керек өткен жылы ә, осы қазан айында астана қаласында ә, қоғамдық кеңестердің екінші үлкен құрылтайы болды сонда біз өзіміз ұсыныстарымызды бердік соның ішінде Ө, бізді мына қоғамдық кеңестер тағы да айта кетейін бізді материалдық жағынан қамтамасыз ететін кім маслихат иә yeah. олар бізге тек қана береді мына канстовар анау мынау сосын біз осының бәрін ескеріп ә, біз өз ұсыныстарымыз бердік мысалға қызылордада бір жақсы ә, бір жаңағыдай жоба бар соны yeah. танысу үшін мен қызылорда қаласына барайын десем маған қаражат жоқ иә yeah. қоғамдық кеңестің төрағасы ретінде иә yeah, иә yeah, yeah. ол қарастырылаыр <гару> қарастырылмаған yeah. yeah. бәрін біз ұсыныс ретінде бердік қазір бұны mm біздің -hmm. ә, өкілетті органымыз оған өзіміз ұсынысымызды бердік олар бұны қарастырып жатыр және де осы екі қоғамдық кеңестер мен біздің өкілетті органымыз арасында осындай тығыз бізде қазір байланыстар жүріп жатыр өз ұсыныстарымызды береміз осы жақында ғана осы мына қоғамдық кеңестердің жаңа қойған сұрағыңызға байланысты келешекте соларды іріктеу механизм қандай болу керек сол туралы да ұсыныстарымыз бердік олардан кері байланыс алдық бір сөзбен айтқанда бұл механизм ақырында жұмыс жасап келе жатыр өйткені бізде бұл жаңағыдай жаңа ғана бразилияны көрсеттіңіз ол жерде бір отыз жылға жуық өзінің тәжірибесі бар екен бізге бір ақырындап ақырындап өзі реттеліп келе жақсы енді қоғамдық кеңес жұмысын осы жандандыру туралы президент қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың былтырғы жолдауында атап өткен тапсырмалары бар еді қазір соны тыңдап алайық содан кейін ары қарай талқылауымызды жалғастырамыз біз елімізде азаматтық белсенділікті жандандыруымыз керек мемлекет пен қоғамның саналары сындарлы серіктестігіне жол ашуымыз қажет сол себепті орталық және жергілікті органдардың квазимемлекеттік сектордың жанындағы қоғамдық кеңестерді дамытып жатырмыз мен бірнеше рет олардың қызметіне қатысты сын айтқан болатынмын дегенмен бұл кеңестердің орасан зор институционалдық әлеуеті бар соны толығымен жүзеге асыру керек ә, Еміні міне президенттің берген тапсырмалары қазір қалай орындалып жатыр Және енді сіздер негізі бір сұпыра мәселелерге байланысты ойларыңызды айттыңыздар пікірлеріңізді айттыңыздар енді мен бұлардан нақтылап сұрап кететін бір мәселем бар мына қоғамдық бақылауды өткізу рәсімдерін реттеу деген бір тапсырма берілген екен осы қоғамдық бақылауды дамыту мәселесіне байланысты сіздерде қандай жұмыстар атқарылып жатыр заңда бізде төрт негізі бақылау тетігіміз бар жаңа айттым ғой yeah, ға, бар, yeah. мониторинг есеп тыңдау қоғамдық бақылау міне осы ө, бойынша біз мысалға қарапайым нәрсе осы астанада ең өзекті мәселе мынау көгалдандыру мәселесі иә yeah. біз осы көгалдандыру коголдан, мәселесі бойынша бізде ө, сол объектіге барып соны ә, жаңағыдай ә, бақылау жасай аламыз сол берілген тапсырма қаншалықты жүзеге асырылып жатыр ағаш суару қаншалықт болып жатыр оларды паспортизация жасау қалай болып жатыр осылардың бәрін біз сол жерге объектіге шығып астана қаласында қазір енді бәріміз білеміз мына жылу мәселесі мен су мәселесі өзекті болып тұр біз қазір салынып жатқан үшінші тесқе бардық соны қарап сосын өзіміз ұсыныстарымызды бердік міне осындай бізде функциямыз бар бұл заңда жазылған егер біз осыны шын мәнінде ә, жаңағыдай толық пайдалана білсек біздің жа президентіміз айтқандай беделіміз одан да аса береді тағы да айтамын кейбір мәселелерде біз өз ұсыныстарымызды беріп жатырмыз бұл енді бәріне тағы да үкімет ақша беретіндей жағдай жоқ қазір но бірақ келешекте осы жа эксперттер тарту бойынша жандай басқа да мәселелерге қаражат керек мәселелерде осыны шешсек сонда мен ойлаймын бұның рөлі одан да күшейеді бірақ бір мәселе бар осы жерде маслихат пен қоғамдық кеңестің арасында жаңағы айырмашылыққа келетін болсақ біздікі тек қоғамдық негізде болғаннан кейін бізге ой общественный началоа жүріп жатыр ғой сол мүшелер дейді де қояды ал о, бірақ бұл психология да қазір өзгеріп келе жатыр неге дегенде біз көп мәселені шешіп жатырмыз Я, арт спорт ол бізде де былтыр болды оған да біз үлесімізді қостық мына көгалдандыру болсын тіпті мына қаланың бюджетін мысалға қаланың бюджетін біз қарастырамыз ғой әуелі сонда ә, бізде Әр қашында мынандай ә, ә, пікір бар да біз қабылданған шешімдеріміздің бәрі осы астана халқының әлеуметтік экономикалық жағдайына кері әсер етпеу керек біздің ең бірінші принципіміз осы жақсы сосын мысалға бюджетті бөлгенде қарастырғанда бізде конституция бойынша қазақстан өзін әлеуметтік мемлекет деп жариялайды дейді қазір астана қаласының бюджеті ә, триллионға жеттік біз ә, осының отыз проценті әлеуметтік салаға кетіп жатыр бұл да үлкен мәселе осындай ермек мырза жалпы енді осы осы қоғамдық кеңестердің жұмысын жетілдіруге байланысты жаңағ қоғамдық бақылауды әлде арттыра түсуге байланысты жаңа әлемдік тәжірибені де көрдіңіз өзіңіздің сарапшы ретінде пікіріңізді бөліссеңіз біз негізі осы әр жыл сайын қоғамдық кеңестер туралы баяндама дайындалып жатыр өткен жылы бұл да баяндама ұлттық баяндама мәртебесін алды біз осы бір айғана ғана бұрын жазғанбыз тапсырғанбыз осы жылғы баяндаманы сондықтан сол баяндамада түрлі осы сұрақтар қарастырылған ұсыныстар да берілген иә сонда қандай қандай ұсыныстарды атап өтуіңізге болады мысалға қазір қоғам назарында тұрған бір мәселе бұл осы қоғамдық кеңестер мәслихаттың жұмысын кейбір жақтары, жақтарын қайталайды қайталайтын сияқты мен бағана бері сұрап жатқаным сол ғой иә иә оларға қа, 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 бұл институт ретінде қалыптасты Қалып жағынан қалып, сұраныс өте жоғары сонымен қатар мәслихатпен де жұмыс жасайды әкімдіктермен де жұмыс жасайды сондықтан әрине бұл осы институттың мәртебесі әлі өседі оның иә әсері де өседі бірақ сонымен қатар ә, әрі қарай бұл қалай даму керек деген сұрақ туғызады сондықтан әрине бір жағынан бұл жұмыс тұрақты жұмыс ретінде қарастыру керек па немесе ә, осы мәслихат мас -қар депутаттарына қарайтын болсақ олардың жұмысы да тұрақты емес олардың негізі бір басқа негізгі жұмысы бар бірақ олар сессияның алдында жиналады бюджет қарайды бірақ осы Ө, қоғамдық кеңестің жұмысы қандай болу керек қазіргі таңда әрине бұл халықпен байланысу үшін осы медиа немесе коммуни yeah, протез ретінде істейді өйткені ә, әкімдердің немесе мәслихаттың ә, жұмыс ә, уақыт жетпейді ма қызметі ме шектеулі ме білмеймін әйтеуір халықпен айналысуға кейде уақыттары жоқ сол hmm. қызметті қазір қоғамдық кеңестер атқарады hmm. сондықтан әрине әрі қарай бұл қоғамдық кеңестер солай сол қалпында қала ма сол мәртебесінде қала немесе әрі қарай бұл дамып бұл қызметтерді немесе бұл тәжірибені ә, мәслихаттардың өзгеруіне ә, енгізу керек ә, сонымен қатар сондай сұрақтар бар бірақ ә, ә, сарапшылар әртүрлі ә, ұсыныстар береді ә, ә, мысалы мәслихатта депутаттардың жұмысын өз осы ұйымдастыруын өзгеру мысалы тұрақты жұмыс ретінде қарастыру бірақ соның өзінде үш мыңдай маслихат депутаттарымыз бар бұл әрине республикалық бюджетке бір жүктеме болады бірақ сонымен қатар халық жағынан сұраныс өте жоғары халықтың саны да көбейіп жатыр сондықтан мүмкін бір осы мәслихат пен әкімдер әкімдіктердің жұмысын қайта қарау Ө, керек шығар бұл қызметтердің бәрін осы қоғамдық кеңестер жаба алмайды өйткені олардың да бұл ешқандай ақылы ақыл емес ө, тұрақты жұмыс емес иә сондықтан түрлі мәселелер бар бірақ білеймін сарапшы ретінде осы ө, біздің баяндамаға назар аудару үшін ө, осы баяндаманы ол жарияланады осы жылдың соңына дейін бұрынғыда да баяндамалар жарияланды соны оқып әрине қайтадан қарап ә, ұсыныстарымызды жібердік ә, көреміз енді қалай өйткені осы қоғамдық кеңестер институты ол жалғыз ғана емес ол ө, түрлі осы саяси институттардың жүйесінде ә, бір орын алады әрине ол әкімдіктердің де ә, ә, дамуы мәслихаттың да дамуы ә, ертең осы тағы басқа да қалай жастар кіреді ма ә, талаптар қойылады ма ә, немесе олар іріктейді ма, та, тағы басқа да мәселелерді шешу үшін бұл тәжірибе керек бірақ ғы. бізге о, сарапшыларға бұны бұл ұсыныстарды ә, жасау үшін бізге мәліметтер керек қазіргі таңда тек қана осы қаз кеңес қана сайт бар Ө, қоған кеңестер соған ә, ақпарат енгізсе біз бұл жұмысты көре аламыз оған талдау жасай аламыз жақсы мен жаңа ойымды айтқанмын жалпы мәслихаттың рөлі мәслихаттың мәртебесі туралы қоғамдық кеңес біздің өмірімізге жақында енді енді иә тәжірибені зерттеп жатырмыз иә қоғамдық пен мәслихаттың жұмысын үйлестіруіміз керек соған байланысты нормативтік құқықтық құжаттар қабылдауымыз керек иә сосын жаңағы ұлттық баяндама дейді иә ұлттық баяндаманы жазатын кезде сарапшылар әрбір өңірге бару керек аудандық қалалық қоғамдық кеңестің мүшелерімен кездесу керек қоғамды қандай мәселелер толғандырады біз қалай да осы қоғамдық кеңестің жұмысын жетілдіре аламыз себебі қоғамдық кеңестің мүшелері мінекей халықтың ортасында жүр халықтың мұң мұқтазын солар білет. ал енді мәслихатқа келетін болсақ мәслихаттың депутатының өзінің мәртебесі бар оның міндеті бар құзыреті бар иә сондықтан yeah. бірлесіп жұмыс істеу қалай болғанда да біз халықтың ә, мүддесін ойлаймыз hmm. мәслихат та әкім де қоғамдық кеңес те қадірменді спикерлер біздің хабарымызға қатысып осы бүгінгі өзекті тақырыпқа байланысты өз ой пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз жалпы енді бұл қоғамдық кеңес жаңа өздеріңіз де атап өттіңіздер ғой енді енді дамып келе жатқан жаңа бір құрылым сондықтан да бұлардағы негізгі сіздердің мақсаттарыңыз азаматтық қоғам менен мына атқарушы биліктің ортасында дәнекер болу көпір болу және қалыптасқан мәселелерді тезірек шешуге атсалысу сондықтан да осы жолдағы жұмыстарыңыз жемісті болсын қадірменді ағайын біздің хабарымыз аяқталды сау болыңыздар